Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгін сіздермен тоқылу өте оңай. Осындай әдемі гүлді тоқып үйренетін боламыз. Гүлді тоқу үшін біздерге жіп, крючок және де қайшы қажет болады. Менде жіп 100% акрил, 100 грамда 300 метр және 2,5 мм крючокпен тоқитын боламын. Видеоны қарамас бұрын, достар, каналға тіркеліп, видеоға лайк басып қойыңыздар. Ең алдымен түйін түйіп аламыз. Осы түйінге 8 столбик без накиді тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Сегіз столбик безіне кейді. Енді нажиптен тартып, бірінші петлямен біріктіреміз да, қатарды аяқтаймыз. Келесі қатар тоқиымыз, 5 воздушный петля тоқиымыз. 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушный петля. Келесі петляға столбик без накиді тоқиымыз. Сонда бізде осындай арка пайда болады. Тағы да 5 воздушный петля, 2, 3, 4, 5. 5 воздушный петля, келесі петляға столбик без накида тоқимыз. Тағы да 5 воздушный петля, 3, 4, 5. 5 воздушный петля, келесі петляға столбик без накида тоқимыз. Неке? Осылайша қатарды айналдыра тоқып шығамыз. Бізде осындай 5 воздушный петлядан сияпычка арка 8 болу керек. Неке? Енді бірінші петлямен біріктіреміз. Сонда бізде 8 арка пайда болды. Енді келесі қатар тоқиымыз, ол үшін арканың ортасынан өткіземіз және осы бірінші петляға крючогымызды кіргіземіз. Столбик без накиді тоқиымыз. 3 воздушный петля, 2, 3. Осы арканың ортасына келесі петляға, яғни неке, на петляға столбик без накида тоқиымыз. Енді келесі арканың ортасына өткіземіз крючогымызды, бірақ манағы тоқылған петляға кіргіземіз крючогымызды. Неке. Столбик без накида тоқиымыз. 3 воздушный петля, 2, 3. Осы арканың ортасына неке, на петляға өткіземіз крючогымызды. Столбик без накида. Енді келесі арканың аркадан өткіземіз да, міне осы петляға тоқимыз, яғни крючогымыз осы петля өткіземіз. Столбик без накида тоқимыз. 3 воздушный петля. Осы аркадан келесі, мінекей, на петля өткіземіз.
Енді келесі аркадан осы петляға столбик безіне келе тоқиымыз. Неке осылайша тоқып шығамыз. 3 воздушный петля. Осы аркадан келесі петляға өткіземіз. Неке осылайша тоқып шығамыз. Қатарда столбик безіне кедемен аяқтаймыз. Неке бізде екінші қатар енді келесі қатар тоқиымыз. Ол үшін не бірінші аркаға столбик безіне кеде тоқиымыз. 3 воздушный петля. Осы аркаға столбик безіне кеде тоқиымыз. Келесі арка мінекей. Столбик без накида, 3 воздушные петля, столбик без накида, келесі арка, столбик без накида, 3 воздушные петля, столбик без накида. Неке осылайша әрбір аркаға тоқып шығамыз. Яғни столбик без накида, 3 воздушные петля, столбик без накида. Неке топ шықтық, енді қатарды біріктіріп аяқтаймыз. 3 воздушный петля, келесі соңғы қатарды тоқиымыз. 3 воздушный петля, жіпті крючокқа алеміз. Неке бірінші аркаға, неке крючогымыз кіргізіп, жібімізді іліп шығарамыз. Яғни осылай тартамыз. Пышный столбик тоқиымыз. Жіпті крючок алеміз. Арканы ортасына крючогымыз кіргізіп, жібімізді іліп шығарамыз. 2 3 4 5 5 жіпті 5 рет іліп шығардық. Жіпті крючок алеміз. Осының барлығынан өткіземіз. 1 воздушный петля тоқиымыз. Неке біздің бірінші пышный столбегіміз. Енді тағы екіншісін тоқиымыз. Яғни 1 2 3 4 5 5 рет іліп шығарамыз жібімізді. Онан кейін жіпті крючокқа іліп, осы жіптің барлығынан өткіземіз. Неке. Енді воздушный петля тоқмаймыз. Осылай айналдырып аламыз. Неке. Енді не бізде мына жерде 3 воздушный петля бар, я? 3 воздушный петлямен мына бірінші пышный столбектің ортасына крючогымыз кіргіземіз. Жібімізді іліп шығарамыз. Жібімізді іліп шығарамыз да мына жерден өткіземіз. Яғни біріктіреміз. Соединительный петля жасаймыз. Онан кейін 3 воздушный петля. 1 2 3 Енді осылай қаратып аламыз. Неке. Келесі бізде неке столбик без накида, 3 воздушный петля, столбик без накида, я осының бірінші петлясына неке крючогымызды өткізіп, жібімізді іліп шығарамыз да соединительный петля жасаймыз. Яғни біріктіреміз. Неке бізде пышный столбиктен бірінші лепестогымыз. Неке осылайша тағда 7 лепесток тоқиымыз. Яғни бізде 8 лепесток болады. Тағы біреуін тоқиық бірге. 3 воздушный петля. Жіпті крючокқа алеміз. Неке. Мына жерге, не аркаға. Бірінші
бірінші жіптіліп шығарамыз, яғни бес ретіліп шығарамыз, обычный столбикке. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Мына жерде бос тоқыңыздар, қатты тоқымай, бос ұстаңыздар, чтоб біздің столбигіміз пышны болу үшін. Бес рет іліп шығардық біздер. Енді жіпті крючокқа іліп, осының барлығынан өткіземіз. Воздушный петля. Екінші пышны столбик тоқимыз. Яғни біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Барлығын біріктіріп өткіземіз. Енді өзімізге қаратып, кері қаратып, айналдырып аламыз. Не бізде? Мына жерде үш воздушный петля, иә? Сонымен бірінші пышный столбиктің ортасына крючогымызды өткізіп, жібімізді іліп шығарамыз да, біріктіреміз. Үш воздушный петля, екі, үш. Өзімізге қаратып айналдырамыз қайтадан. Енді келесі арқаның бірінші петлясына, неке, столбик безіне кетағы, біріктіреміз. Неке, осылайша қалған лепестоктарымызды тоқып шығамыз. Тоқып шығамыз. Неке, мен барлығы лепестоктарды тоқып алдым. Және жіптерін барлығын жасырдым. Сонымен біздің гүліміз дайын. Достар, сіздерге видео сабақ ұнады деген ойдамын. Егер қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментария қалдырыңыздар, видеоны лайк басыңыздар, бастысы каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қандай шығатын видео сабақтар жіберіп алмас үшін қоңырау жанын басып қойыңыздар. Келесі сабағымызда кездескенше, сау болыңыздар.